Армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Білім саласындағы жаңалықтар. Алдағы оқу жылында бастауыш оқушылары кезекпен мектепке барып оқиды. Арнайы санаттағы балаларға компьютер беріледі. Санитарлық талаптар сақталса, бизнеске қолдау көрсетіледі. Бүгін облыс әкімі Атамекен кәсіпкерлер палатасы мамандарымен кездесті. Қаратал ауданындағы провизорлық бөлімде дәрі-дәрмек жеткілікті, аумақта эпидемиологиялық жағдайда тұрақталған. Елімізде алдағы оқу жылында бастауыш оқушылар үшін кезекші сыныптар ашылады. Олар әдеттегідей мектепке барып білім алады. Жаңа тәртіп бойынша бір сыныпта оқитын бала саны 15-тен аспайды. Арақашықтық, бетперде, санитарлық талап міндеттелген. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында білім және ғылым министрі мәлімдеді. Асхат Аймағамбетовтің ақпарынша, биыл бірінші сыныпқа 396 мыңнан аса бүлдіршін барады. Қашықтан оқу форматы болғандықтан қазіргі таңда ауыл-ауылдарды интернетпен қамту қарқынды жүріп жатыр. Жыл соңына дейін 928 елді мекен жоғары жылдамдықты интернетпен қамтылатын болады. Ал оған мүмкіндігі жоқ оқушылар үшін теледидар тапсырма тасымалы жолдары қарастырылған. Сондай-ақ, бірінші қыркүйекке дейін аса мұқтаж, аз қамтылған көппалалы отбасына 500 мың компьютер сатып алу жоспарланған. Індетпен күрес шаралары, санитарлық талаптарды сақтай отырып, шағын және орта бизнесті қолдау. Осы тақырыптарды бүгін облыс әкімі Амандық Баталов Атамекен кәсіпкерлер палатасы мамандармен бірге талқылады. Күні кеше күшінеген жаңа қаулының орындалу тәртібін түсіндірді. Тағы екі апталық карантин мәжбүрліктен қабылданды. Президенттің тапсырмасымен енгізілген қатаң шара өзінің оң нәтижесін көрсетіп, індеттің таралу деңгейі төмендей бастады. Қазіргі кезде Алматы облысы эпиджағдайы бақылауға алынып, тұрақтанған алғашқы бестіктің қатарына кірді. Апта сайынғы локдаун шектеу шараларының нәтижесінде коронавирус көрсеткіші 1,2%-ға төмендеді. Ауруханалардағы жүктеме 98%-дан 46%-ға дейін азайып отыр. Из 4790, 3787 выздоровели. 83,3%. Дегенмен шектеу шараларына қатысты шағын және орта бизнес өкілдерінің өз сауалдары бар. Шектеулер негізінен үлкен ресторан, кафе, ойын сауық орталықтарына қатысты. Олардың қатарына кешегі қаулы бойынша жазғы алаңдар, жол бойындағы сауда нысандары кірді. Соңғы қаулыдағы карантин шаралардың күшейтілгеніне кәсіпкерлер алаңдаулы. Бизнес қауымдастық өкілдерінің сауал өтініштерін мұқият тыңдаған аймақ басшысы алдымен облыстағы эпидахуалды жан-жақты түсіндірді. Из пяти регионов. Біз Талдықорған қаласы мен облыстың оңтүстік аймағында ауыр сырқаттанған науқастарды емдеу үшін екі ковид орталығын құрдық. Оларда ауыр науқастар жағдайы жеке қарастырылады. Мамандар тобы әр сырқатқа жеке ем тағайындайды. Нәтижесінде соңғы үш күнде өлім тіркелген жоқ. Сондай-ақ тестілеу зертханаларының санын көбейттік. Нәтижесінде науқасты анықтау жылдамдығы артты. Осы екі кешен халықтың денсаулығы мен өмірін сақтауға мүмкіндік береді. Дәл қазіргі уақытта адам өмірінен құнды ештеңе жоқ. Біздің қазіргі басты міндетіміз халықты қорғап, оларды сақтау, вирустың таралуын тежеу. Жалпы облыста бүгінгі күні 125 мың бизнес субъектісі тіркелген. Жаңа қаулыға сәйкес нысандар 17 тамызда жұмысқа кіріседі. Оған дейін олардың қызметін мониторинг тобы қарастырады. Санитарлық талап сақталған, арақашықтық жолақтары қойылған, тәртіп ескерілген нысандарға карантиннен кейін рұқсат етілмек. Торговый центрлар болсын, ресторандар, кафелер болсын, олар алгоритм ретінде комиссия ұсыныс береді Инфоказахстан портал арқылы. Портал арқылы заявка бергеннен кейін электрон заявкамен комиссиямен әр объекті қарап шығады. Чек-лист бойынша жаңағы соответствие келетін болса, сол кезде жаңағы әр объекті рұқсат беріледі жұмыс істегеніне. Аумағы 500 шаршы метрден аспайтын сауда үйлері, базар, азық-түлік емес дүкендері де жұмысын тоқтатып тұр. Бұл нысандарға да қойылар талап сол. Карантин талаптарын ұтымды ұйымдастырған, қауіпсіздік сақталған жағдайда шектеу алынады. Күнделікті халық көп баратын мұндай орындарға әкім аса жауапкершілікпен қарауға жеттігін айтты. Қазіргі таңда облыста індетті жұқтырғандар саны Талдықорған Текелі қаласы мен Талғар ауданында көп боп отыр. Облыс орталығында 1022 жағдай тіркелсе, Текелді 272. Бұл халықтың өмірі үшін аса қауіпті. Сонымен қатар басқа жағдайларды да естен шығармауымыз керек. Мысалы, қоғамдық көліктер тұрғындарға қажет ақ. Күнделікті қатынайтындар көп. Алыстан саяжайлардан келіп кетіп жатады. Оңай емес. Алайда тасымалдаушы мекеме санитар
санитарлық талапты сақтап, әр аялдама сайын өңдеу тазалау жұмыстарын жүргізіп отырса құптарлық, оған келісім беруге болады. Барлығын кезең-кезеңімен атқаруымыз керек. Предприниматели Атамекен. Бізге облыс қала кәсіпкерлері тарапынан сұрақтар көп түсті, бәрі алаңдап отыр. Жаңа қаулы бойынша жұмыстары тоқтағандарына уайымдаған еді. Бүгін міне бизнес өкілдердің сауалдарын облыс әкіміне жеткіздік. Амандық Ғабасұлы түсіндіріп берді. Барлық талап тәртіп сақталса, жұмысты жалғастыруға болады. Қамшат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Хабарымызды жалғастырамыз. Қаратал ауданында корона індетпен ауырғандар жатқан провизорлық бөлімде дәрі-дәрмек жеткілікті. Аумақта эпидемиологиялық жағдайда тұрақты. Бұл денсаулық сақтау министрлігінің үкімімен құрылған қоғамдық бақылау тобының кезекті рейді барысында анықталды. Қаратал аудандық провизорлық бөлімде қазір 31 науқас жатыр. Лидер кезет еріктілер тобынан құрылған қоғамдық бақылау тобы олардың жағдайын сұрады. Қажетті препараттармен қамтамасыз етілуін тексерді. Қазірде емделушілердің жағдайы қалыпты. Ешбірі жасанды тыныс алу аппаратында қосылмаған. Емалушылар қатарында аурумен күресіп жүріп, дертті жұқтырған дәрігерлер де бар. Бүгінге дейін мұнда індеттен 10 адам көз жұмған. Бір қатары егде жастағы азаматтар дейді мамандар. Қатарында ақ халатты абзал жан да бар. Ауруханадағы мәселеге келсек, дәрігерлер жетпейді. Бізде көп пенсионерлер жұмыс жасайды. Коронавирусты емдейтін бізде бір инфекционист бар, конечно, жетіспейді, бірақ өзіміздің күшімізбен басқа терапевттердің өзінің білімінің жоғарылығы арқылы бізге сондай қатты қиыншылық түсті деп айта алмаймын. Талдықорған қаласынан бірнеше науқастар алып келді. Біздің өзіміздің аудандардың науқастары жатып емделді. Қорғаныш құралдары толық жетеді. Қазір бізде даже запас бар. Пандемия тұсында орталыққа 291 науқас келіп түссе, олардың 246-сы жазылып, қатарға қосылды. Бүгінде аумақта эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Соңғы 3 күнде аудандық ауруханада COVID-19-ға шалдыққан 4 науқас айығып, үйлеріне қайтарылған. Маусымда провизорлық бөлімде 85 науқас болса, бүгінде олардың саны 2 есеге аз. Қазір ИВЛ құрылғарының саны мекемеде 4-теу. Тағы 2 аппаратқа облыстық денсаулық сақтау басқармасына сұраныс берілген. Гуманитарлық көмекпен мекеме 10 шоттегі концентратымен қамтамасыз етілді. Арнайы топ мекеменің дәрі-дәрмекпен аппараттармен толыққанды қамтамасыз ету жайын бақылады. Поговорили с больными. Біздің бақылауымызға Үштөбе қаласы кіреді. Біз науқастармен әңгімелесіп хал-жағдайын білістік. Жалпы бақылау тобының құзырына дәрі-дәрмектердің гуманитарлық көмектердің емханаларға дұрыс жеткізілуін бақылау кіреді. Бізге құжаттарды көрсетеді. Соның барлығын тексереміз. Артынша кесте құрып, нәтижесін Нұрсұлтанға жібереміз. Жоспарда Қарасай, Ескелді, Көксу аудандары тұр. Денсаулық сақтау министрінің нұсқауымен құрылған қоғамдық бақылау тобы бұған дейін Талдықорған, Текелі ауруханаларын аралаған. Комиссия мүшелерінің құзырына сонымен қоса дәріханалардағы баға тұрақтылығы да кіреді. Бұл тұрғыда облыс орталығында препараттардың құнын негізсіз өсірген 2 дәріханаға айыппұл салынған. Әмина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай тағы 1158 адам індет жұқтырған. Ковид белгілері жоқ 555 тасымалдаушы анықталды. Күніне 1000-ға жуық жағдай тіркелуде жалпы. Коронавирусқа шалдыққан адам саны 93 мыңнан астам. Оның 66 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 1058-і көз жұмған. Қазақстандық 3 балуан жол апатынан көз жұмды. Қайғылы оқиға күні кеше болған. Ал Алматыда төлем терминалдарын тонап, ақша жымқырғандар ұсталды. Ұрылардың бұдан бөлек 10-ға жуық қылмысқа қатысы болуы мүмкін. Осы және өзге де ел жаңалықтары келесі топтамада. Қазақстандық 3 балуан жол апатына түсіп қаза тапты. Бұл туралы еліміздің күрес федерациясы мәлімдеді. Жол апаты 3 тамызда Жамбыл облысындағы тас жолда болған. Көлік ішінде 5 жолаушы болған. Жақсыбек Қарабалаев пен Жанботабай Базар оқиға үстінде көз жұмды. Ауыр халде ауруханаға түскен Ілияс Шымай бір күннен соң қайтыс болды. Ал Зауытбек Нұрдәулет пен Шыңғысхан Мұхамедхалиев өмірі үшін күресіп жатыр. Алматыда төлем терминалдарын тонағандар ұсталды. Бұл туралы қалалық полиция департаменті мәлімдеді. Күдіктілердің бірі 31-де, екіншісі 32 жаста. Олар бұған дейінде өзгенің мүлкін ұрлағандар үшін істі болған екен. Қазір ұрылар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Олардың 9 осы тәріздес қылмысқа қатысы дәлелденді.
Атырауда көше иттері 6 жастағы баланы талап тастады. Оқиға талтүсте болған. Аспандияр есімді жеткіншек алаңсыз үй ауласында ойнап жүрген. Қаңған иттер балаға шауып, бас терісін жұлмалап тастапты. Куәгерлер бірден жедел жәрдемді шақырып, баланы ауруханаға жеткізген. Қазір оның жағдайы жақсы, тек қатты шошып қалған. Жалпы Атырауда мұндай бұралқы иттер көп. Мамыр айынан бері шаһарда 3000-ға жуық жануардың көзі жойылыпты. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Жаханнан бірер ақпарат. Дәргерлер күшімен әлемде коронавирустан 11 миллион 670 мыңнан астам адам айығып шықты. Бұл медициналық мекемелерді ем алғандары. Үйде-үйде ақ халаттылар көмегімен емделгендерде жетеді. Өкінішке қарай қаралы хабарда аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 697 мың адам көз жұмыпты. Жер шарында 18 миллион 443 мың адам вирус жұқтырған. Ұлыбританияда нәтижесі небәрі 1,5 сағатта дайын болатын тест жүргізілмек. Билік оның екі түрі барын айтады. Алдағы аптадан бастап ауруханаларда, қарттар үйі мен зертханаларда сынама қол жетімді болады. Жаңа тест COVID-19-дан бөлек тұмауды да анықтайды. Мамандар оның әсіресе қыста көп пайдасы тиюі мүмкін дейді. Корольдікте әзірге күніне 300 мың тексеру жүргізіледі. Алайда мамандар алдағы уақытта оның санын 500 000-ға дейін жеткізуге ниетті. Америкалық ғарышкерлер Дахерли мен Роберт Бенкен жерге оралды. Қос ғарышкер мінген Crew Dragon ғарыш кемесі Флориданың батыс жағалауына жақын Мексика шығанағына барып қонды. Оларды құтқару операциясына екі кеме мен екі катер және бірнеше тікұшақ жұмылдырылды. Бұл америкалық ғарыш кемесінің 45 жылдан бері алғаш рет суға қонуы. SpaceX компаниясының Dragon ғарыш кемесі халықаралық станцияға мамырдың 30-ы күні аттандырылған. Оны орбитаға Falcon 9 зымыран тасығыш алып шықты. Германия тұрғындары биыл өз елінде демалуды таңдады. Пандемияға дейін неміс халқының 75% жазғы демалысын шетелде өткізетін. Биыл бұл жағдай өзгерді. Ел тұрғындарының тек 17% ғана өзге елде сапарлап қайтуды қалаған. Халықтың басым бөлігі жергілікті шипажайларда демалып жатыр. Дегенмен неміс халқы Германияда демалуды жөн санағанымен, бұл жылдағы шетелден ағылып келетін туристердің орнын толтыра алған жоқ. Салдарынан елдің туризм саласы дағдарысқа ұшырады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Киіктің кесінен қорқпайды. Облыста киік мүйізін сатпақ болған азамат ұсталды. Жедел түскен ақпарат бойынша облыстық полиция департаментінің қызметкерлері қылмыстың үстіне түскен. Ер адам 4 киіктің мүйізін сатып, ақшасын алып тұрған кезде ұсталған. Күдіктіні тінту кезінде тағы 5 мүйіз автокөліктің астынан табылған. Талдықорғанда ұсталған 46 жастағы азамат Текелі қаласының тұрғыны болып шықты. Қазір осы іске қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 339-шы бабының 1-1 бөлігі негізінде қылмыстық іс қозғалды. Осы бапқа сәйкес киікті заңсыз аулау, оның ішінде мүйіздерін сатып алу, сақтау, тасымалдау әрекеттері үшін 3 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру түрінде қылмыстық жаза қарастырылған. Заттық айғақтар тәркіленді, мүйіздер сараптамаға жіберілді. Қалған жағдаяттар анықталуда. Өңірдегі шетел азаматтарына құлақ қағыз. Төтенше жағдай кезінде Қазақстанда уақытша тіркеу мерзімін бір айға ұзарту әлі де жалғасуда. Ол үшін азамат жергілікті көші-қон қызметіне жүгінуі қажет. Сондай-ақ бұл виза арқылы елге келетін шетелдіктерге де тікелей қатысты. Еске салайық, карантин режиміне байланысты уақытша тіркеу мен визасының мерзімі өткен азаматтар әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды және оларға айыппұл да салынбайды. Біздің мемлекетімізде жүретін визалық режиммен кіретін шетел азаматтары өз визаларын Алматы облысы, Талдықорған қаласы, Балқұт би көшесі 31-ші үйде орналасқан Алматы көші-қон басқармасына барып, бір айлық төтенше жағдайға байланысты визаларын создыруға мүмкіндіктер бар. Өңірде жыл басынан бері екі дала өрті тіркелген. Оған себеп адам факторымен күннің күрт ысуы.
Қазірде облыс көлемінде аптап ыстық басталды. 35 градустан асады. Абайламаса қураған шөптер өздігінен жанады. Қауіптің алдын алуға жет. Осы мақсатында Талдықорған қалалық төтенше жағдайлар басқармасы қызметкерлері шаһар маңындағы шаруа қожалықтарын аралады. Өрт қауіпсіздігі ережелері бойынша профилактикалық рейд жүргізіп, алқап иелеріне нұсқаулықтар таратты. Жалпы облыс орталығы маңында егін салып отырған 308 шаруа қожалығы бар. Кейбірі қазір егіндерін шауып жатыр. Бұл сақтық үшін, мұнан бөлек күрек өрт сөндіруш құралдарымен құмдарын қамдап қойған. Төтеншіліктер де осы тұста тыным таппайды. Сақтық шараларын қадағалап, же рейд ұйымдастырады. 15 сәуірден бастап, өрт қауіпті маусым басталғаннан бері рейдтік шаралар жүргізіп жатыр. Сөндіру жұмыстары ол қандай техникалары, қандай нелермен жабдықталу керек. Жаңа өрт сөндіргіш, күрек, су, соның бәрін қадағалап тұрамыз. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде амандықта жүздескенше.